Бірақ бұл жыныстық инфекцияны сақтамайды. Алла тағала берем десе, форточкадан да бере салады деген осы. Сондықтан біліңіздер, презерватив 100% жүктіліктен сақтамайды. Үші қап. Немесе презерватив зиян ба? Я, расымен зиян болуы мүмкін. Қандай жағдайда? Презерватив бұл латекстен жасалынады. Латекс деген материалы кейде кейбір адамдарда аллергия болуы мүмкін. Әйелде де болуы мүмкін, еркекте де болуы мүмкін. Сол үшін латексті киген кезде кәдімгідей асты қызарып, аллергический реакция тудыруы мүмкін. Сосын бұл латекстен жасалғандықтан, бұның еще әртүрлі размерлері болады ғой. Кейде еркектер соның размері бар екенін білмейді, любой презервативті алып киген кезде оның жыныс мүшесі қысып, қан айналымы нашарлап, эрекция дегенде ол қанның жыныс мүшесіне келуі. Сол кезде ол ұзарады, үлкейеді, тұрып тұрады былайша айтқанда. Қан дұрыс келе алмай қалады. Сонда дұрыс емес эрекция болып қалуы мүмкін. Сондай жағдайда зиян. Ал қалған жағдайда ешқандай зияны жоқ. Енді бұл презервативті бір нәрсе айтқым келеді, негізі жүктіліктен сақтау үшін контрацепциялық зат есебінде шығарған. Бірақ бұл жыныстық инфекцияны сақтамайды. Көп еркектер жыныстық жолмен жұғатын инфекцияны сақтану үшін қолданады, бірақ сіздің мүшеңізге ғана бұл келгендіктен сіздің лобок, яғни шабыңыз, жұмыртқаңыз бәрі ашық тұрады. Сондықтан ол әйелге бәрібір тиеді. Ал жыныстық жолмен инфекция ол қынаптың ішінде ғана болмайды, ол әйелдің лобок дейміз ғой, яғни шап аймағында да, үлкен кіші жыныс ернеулерінде де болады. Сондықтан жыныстық жолмен жұғатын инфекцияны жұқтырып алуыңыз әбден мүмкін. Барлық кезде презерватив киіп жүрсеңіз де. Жүктіліктен сақтаған жағдайда бұл 100% тоже сақтамайды. Өйткені біздің тәжірибемізде сондай оқиғалар болған, күйеуі презервативпен әйелмен сақтанып жүреді, балалары кішкентай болады, емізіп жүрген кезде. Кейін әйел жүкті болып қалады. Сосын күйеуі сен менен емес, сен барлық кезде презерватив киіп болып жүрмін, сен кімнен жүкті болдың деп, сондай бір дау-дамай болған, тіпті босанғаннан кейін ДНК жасатқан жағдайлар да болған. Сондықтан біліңіздер, презерватив 100% жүктіліктен сақтамайды. Кейде бұның микротрещиналары болса, ішінен микроскоппен көрінетін кішкентай сперматозоид өтіп кетуі мүмкін. Алла тағала берем десе, форточкадан да бере салады деген осы. Енді бұны киген кезде, бұл дұрыс киіп білу керек. Себебі кейбір жыныстық қатынас кезінде ол жыртылып кетсе, точно жүкті болып қаласыздар. Не үшін жыртылады? Өйткені жыныс мүшесіне презервативті кидірген кезде ауа қалып қойса, жаңағы страсть кезінде кіріп шығып жатқан кезде ол жыртылып кетеді. Немесе дұрыс кигізбесе, ол сырғанап түсіп қалады. Сондықтан қазір презервативті киген кезде бірінші қозып алу керек. Бұл обязательно қозған членге ғана кидіріледі. Тұрып тұрған членге. Қойғанына осылай қойып, бір қолыңызбен мына ауа тұратын андай несі бар да, приемник сперманың бөлінген кезде қабылдап алатын жер. Соны мыжасыз, сол кезде ауа қалмайды. Содан кейін ғана барып презервативті половой членнің бойымен кидіре бастайсыз. Және кидірген кезде мынаны ауа қалмауға тырысу керек арасында. Сосын до конца кидіру керек. Прям мына бұралып біткенге дейін. Сосын ауасын ақырын қалып қойған ауа болса шығаруға тырысу керек. Содан кейін жыныстық қатынасқа түсу керек. Иначе ол жыртылып кетеді, и бұл презервативтен ешқандай пайда болмайды. Сондықтан қазіргі презервативтер чувствительность, яғни сезімталдықты арттыру үшін өте жұқа болып шыққан. Себебі сезімталды болу үшін. Және бұның өзінің табиғи смазкасы болады, яғни әйелдің жыныс мүшесіне кіргенде, шыққан кезде ауру сезімі аздау болады, сырғанап, жақсы кіріп шығатын болады. Вот осында плюстары да бар, но минустары да бар. Енді қолданбау дерлі зайыптылар өздері шешеді, бірақ мысалы әйел емізіп жүрген кезде, баласы әлі кішкентай кезде, жүктілікті пока жоспарламай тұрған кезде презервативті қолдануға болады. Ешқандай денсаулыққа зияны жоқ, жаңағы айтып өткен екі жағдайда ғана бұны қолданбаған жөн. Видео пайдалы болса, лайк басыңыз, ұнамай қалса, дизлайк басыңыз, жаңағы достарыңызға жіберіңіз, кімге керек деп тапсаңыз, және пайдалы ақпараттарды біліп отырғыңыз келсе, бізге кері байланыс орнатқыңыз келсе, онда біздің Instagram парақшаға тіркелуді ұмытып кетпеңіз.